Коронавируста пандемия деп жариялады. Үкімет арнайы алдын алу шараларын қолға алады. Қоғамдық іс-шаралар уақытша тоқтатылады. Азаматтар азық-түлікпен және ең қажетті тауарлармен үздіксіз қамтылады. Шағын және орта бизнес зардап шекпеуі тиіс. Бұл туралы Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев Твиттердегі парақшасында хабарлады. Әлемнің 114 мемлекетін жалмаған қауіпті коронавируспен күрес жалғасуда. Індет жетпеген мемлекеттер сақтық шараларын күшейтіп жатыр. Дәл қазір Денсаулық сақтау министрлігі бұл тақырып аясында брифинг өткізуде. Дерттің алдын алу бағытындағы жұмыстардың қазіргі ахуалы жайлы тілшілеріміз қорытынды жаңалықтарда баяндайтын болады. Жаһандағы соңғы мәліметтерге сүйенсек, коронавирус 120 мыңға жуық адамға жұқты. 4600-ден астам көз жұмған. Ал Қытайда вирус жұқтырғандар жалпы саны 80 мыңнан асады. 77% дертінен айыққандар қатарында.